Тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Абишұлы Назарбаевтың Астананы көшіру туралы бірегей шешімі халқымыз үшін аса маңызды тарихи оқиға болды. Нұрсұлтан қаласы осындай қысқа мерзім ішінде Еуразия төріндегі ғажайып мекенге айналды. Сәулетті айрықша ғимараттар мен елордамыздың заманауи келбетіне әлем жұртшылығы тәнті болды. Елорданың өркендеуі елбасының және барша Қазақстан халқының еңбегі. Ел егемендігінің еңсесін бекітеткен елорда биыл 23 жасқа толады. Аз жылда аяғынан нұқтырған бас қала тәуелсіздігіміздің тірегіне, отанымыздың жүрегіне айналып үлгерді. Астананың өн бойында елбасының ғасырлық қолтаңбасы, жасампаздыққа жетелеген жарқын жеңісі жатыр. Бұған мұқым ел куә. Біз Астана тарихына көз жүгіртіп, мынау еліміздегі жүргізіліп жатқан мемлекеттік рухани жаңғыру бағдарламасы аясында еліміздің, жеріміздің тарихына, соның ішінде мынау мемлекеттік мынау рәміздер сияқты, туымыз сияқты, елтаңбамыз, әнұранымыз сияқты әрбір елге қастерлі бұл астанасы болады. Міне біздің еліміздің астанасы бүгінгі Нұрсұлтан қаласы, Нұрсұлтан қаласының соңғы осы тәуелсіздікке 30 жылдағы тарихының өзінде жаңағы үш мәрте атауының өзгеруінің өзінің бір тарихи заңдылығы бар. Тәуелсіз елдің тәуелсіз астанасы болуы тиіс. Сарыарқаның сайын даласына қазық қаққанда бұл қала қандай еді? Қазір қандай? Бір кездері шағын ғана қала бүгін көлемді, қуатты мегаполистердің қатарына енді. Осылайша бағаналы бас орда қазақ халқының мерейі мен мәртебесін биіктетті. Әлем жұртшылығы Қазақстан десе әуелі Нұрсұлтанды еске алатын жағдайға жетті.